Атырау қаласында тағы жеңілдіктер науқаны басталды. Атырау ағаш стропила 15-ке 5, обрешеткілер, тақтайлар, брус 10-20, тастамаға 10-15, 15-ке 15 брус, беседкеге обрешетка 5-ке 5 таза. Барлық ағаштарға жеңілдік басталды. Тақтайлар егер де толық материал болған жағдайда үйдің 66 мың теңгеден болады даже. Таза 10-2,5. Қазір Алла қаласа оларды да көрсетемін. Мына брустар 15-ке 15, бір штугі 14 мың теңгеден болады. Мына біздің екінші база. Мына жерде тақтайлар бар. 9-дық, 11-лік, 14-тік, 17-лік, 19-дық. Мынау 20-ға 10, 19-ға 9, 17-ге 7, 20-ға 7 дейтін брус бар. 20-ға 7-нің мынау 19-да 4,5 деп жатқан размерлер. Мынау 20-ға 7-нің зеленка сосналары 9 мың теңге саудасы бар. Мынау 20-ға 7 зеленкалары таза размер. Ал мына сухостойы 7 мың теңгеден саудасы бар. 20-ға 7 конкретно размері. Мына тақтайлар полуобрезной 66 мыңнан, 67 мыңнан, 66 мыңнан да болады даже. Мыналар обрезной тақтайлар 90 мың теңгеден болады. Кубасы тап-таза. 15-тік. Ассалаумағалейкум, құрметті оқырман. Жеңілдікте тағы науқан басталды. Тақтайлар, полуобрезной тақтайлар. Материал көп болған жағдайда 66 мың теңгеден кубасы. Таза 10-2,5. Стропил таза 20-5. 6 мың теңгеден. Мына 20-5. 6 мың теңгеден беріп жатыр тап қазіргі уақытта. Размер таза. 14-тік, 14-тік стропила 3300 теңгеден болады. Сосна зеленка состояниесі. 20-ға 7, 20-ға 7 зеленкасы 9 мың теңгеден саудасы бар. Сухостойы 7 мың теңгеден 20-ға 7. Тастамалар. Обрезной тақтай. Обрезной тақтай 85 мыңнан болады кубасы. Полуобрезнойлар, полуобрезнойлар. Полный материал болған жағдайда 66 мың теңгеден болады. Состояние идеально. Бүгін 24 июнь 2023 жыл. Атырау қаласы, көше Мұсафар Әлімбаев 28 мынау. Сосын 30А бар. Сосын 3-ші точка бар тағы. Мынау Атыраудан қалаға кірген жер, садикке қарама-қарсы, бұрынғы Расул банясына қарама-қарсы. 30А, Мұсафар Әлімбаев 30А, екінші точка. Сыртында Атырау ағаштың плакат тұр. Бүткіл интернетте, бүткіл әлеуметтік желілердің барлығына Атырау ағаш десеңіз шығады. Ағаштың барлық өлшемі, барлық сорты бар. Сапасы, бағасы әртүрлі.